Ғарышкерлер күніне орай Ақкөл қаласында ғарыш аппараттарын жерден басқару кешені балалар үйінің тәрбиеленушілері үшін арнайы саяхат ұйымдастырды. Бүлдіршіндер отандық жерсеріктің жұмыс істеу барысымен танысып, ғарышқа аттанғалы тұрған қазсат үш жайында толықтай хабардар болды. Ел тарихындағы елеулі күні өткізілген ерекше саяхатта біздің тілшіміз Айнұр Ақылбайқызы да болып қайтты. Танымдық саяхат Кассат 2 ғарыштық аппаратының жұмыс істеу барысын түсіндіруден басталды. Осыдан 3 жыл бұрын іске қосылған жер серіктің жұмысы бүгінде ойдағыдай. 11 отандық оператормен келісім жасалған. Осының арқасында телекоммуникациялық байланыс сапа тұрғысынан жоғарылап, еліміз экономикалық жағынан 2,5 миллиард теңге үнемдеуде. Бұл жер серіктің құны 115 миллион ақш доллары, ал салмағы 1330 келі. Жарамдылық мерзімі 12,5 жыл. Сегодня праздник 12 апреля. Бүгін ұлы мереке, тек қана біздің емес, барлық адамзаттың мерекесі. Бұл қуанышты бүлдіршіндермен бөлісуге шешім қабылдадық. Қазір әлемде ғарыштық сала бірден бір ғылыми басымдыққа ие болып отыр. Отанымыздың сол үрдістен өзіндік орын алуы үлкен мәртебе. Сондықтан әрбір азамат осындай жетістіктердің тарихын біліп, қадырын түсінуі тиіс. Жиын барысында 3-ші отандық жерсерігін ұшыру жайы да баяндалды. Қазсат 3 28 сәуірде ғарышқа аттанады. Мамандар бұл аппараттың өзге құрылғыдан айтарлықтай ерекшелігі жоқ дейді. Ресейде жасалған техника 15 жылдай қызмет етуге жоспарланған. Ал салмағы 1800 келі, жабдықта осы кешеннен басқарылмақ. Ғарыш аппараттарын жерден басқару кешені 2006 жылдан бері жұмыс істеп жатыр. Бүгінде бізде 80-ге жуық маман еңбек етеді. Негізінен аппаратты басқаруға 39 қызметкер жұмылдырылған. Барлық қызметкерлеріміз арнайы дайындықтан өткен. Елімізде ғарыш аппараттарын құрастыру сынау кешені 2015 жылы іске қосылады. Аталмыш кәсіпорын байланыс жерсерігін, жерді қашықтықтан зондтау, ғылыми технологиялық жерсеріктер жасайтын болады. Сондықтан ғарыштық өндіріс саласын жандандырып, отандық мамандарды дайындауға жет. Бұл жайт бүгінгі жиында да ескерілді. Бүлдіршіндердің ғарыш саласына қызығушылығын тудыру үшін оларға телескоп сыйға тартылды. Бүгін ғарышкерлер мерекесі, сондықтан біз осы экскурсияға келдік, барлығы қызықты болды. Қызметкерлерге алғысымды білдіремін, сый үшін де рахмет. Барлық қызметкерлер бізге аппаратын жұмысын барлығын көрсетіп, және мен ойлаймын, ол бізге өте пайдалы. Өткені біз болашақта сабақтарда оны барлығын, мысал ретінде көрсетеміз. Айта аламыз сол аппараттар туралы. Қазсат 3 орбитадағы белгіленген орнына сәтті орнықса, ғарыштағы қазақстандық жерсеріктердің саны 2-ге жетпек. Бұл ел тарихындағы елеулі әрі мерейлі оқиға болмақ. Ақкөл елді мекеніндегі ғарыштық ұшуларды бақылау кешені толықтай заманауи техникамен жабдықталған. Ең бастысы мұнда ресейден тәжірибеден өткен білікті мамандар еңбек етеді. Ендігі ретте осындай жиындардың арқасында аға жолын іні жалғастырып, қазақ елі әлемнің жетекші ғарыштық державасына айналуына негіз бар. Айнұр Ақылбайқызы, Бақтияр Ырза, Ақмола облысы.